Түркістан облысы бойынша жыл басынан бері 450 мыңға жуық азаматтар мобильді азаматтар базасына тіркелсе, 1 миллион 200 мыңнан астамы электронды қызметтер алған. Бүгінгі таңда Telegram-ботта 25 мемлекеттік қызметтер мен сервистерді алуға болады. Ал Facebook-та 15 қызмет, контакты жүйесінде 19 қызметтің түрі қол жетімді. Қызметті пайдалану үшін қолданушылар мобильді азаматтар базасында тіркелуі тиіс. Халыққа қызмет көрсету орталығына келіп, күнделікті қолданыста жүрген мобильдік телефонды тіркету қажет. Сондықтан сіздер кезекке тұрып, электрондық құжат арқылы аласыздар. Анықтама аласыздар. Қазір қарашаның бірінен бастап, тұрғылықты жерден анықтама беру жойылады. Сол мақсатта сіздер күнделікті қолданып жүрген телефондарыңызды халыққа қызмет көрсету орталығына келіп тіркелсе, электрондық кезекке тұрмай-ақ құжат аласыздар. Халыққа кезекті болдырмау мақсатында бұл жерде. Халыққа соңға келіп әуелеп, неғымай мақсатында кезекті болдырмау ма? Халыққа қызмет көрсету орталықтарының жұмысты электрондық түрде, электрондық бот дегеніміз мұны кәдімгі артымызда тұрған боттар қызмет жасайды. Кезек болдырмау мақсатында. 750 бізде 752 қызмет түрі бар. Соның ішінде бізге анықтаманы, жаңа халыққа қызмет көрсету орталықтарының анықтаманы өзіне өз қызмет көрсету секторынан ғана ала алады. Бізде мына халыққа қызмет алмайды. Бермейді. Қызметтің басқа түрлері берілмейді. Ал анықтама түрлері өзіне өз қызмет көрсету секторынан ғана беріледі. Пайдаланушылар аталған әлеуметтік желілерде EGOV.kz парақшасын тауып хабарлама жібереді. Осы халыққа қызмет көрсету орталығына келген кезде очередке тұратын тұрмын. Қазіргі кезде әлеуметтік желілердің көбісінде, мысалы ВК желісінде, Facebook желісінде бұл портал EGOV.kz деген программа бар. Сол арқылы қазір көптеген мен очередке тұрмай-ақ сол жерден үйімде отырып қызметтерді ала аламын. Бұл жерде маған ыңғайлы жаңағы мекенжай анықтамасы, жаңағы атында мүлкі бар, мүлкі жоқ, пенсионный фонд. Сол қызметтерді алып, үйде осылай жұмыс жасап отыра беремін. Сол маған жеңілдік. Енді қайсымен аласыз? Телеграммен ба? Мен Facebook желісін ұзап көп отырамын, сол бойынша сол Facebook желісінен аламын. Сол ыңғайлырақ маған. Бұл жүйенің тиімділігі қандай? Халыққа. Халыққа тиімділігі қазіргі кезде барлығында да смартфон телефондары бар. Әлеуметтік желілердің әрқайсысы кіреді. Сол бойынша енді өзіңе ыңғайлырақ осы телефонмен алынған оңайырақ та. Маған осы ұнайды осы жерде. Пайдаланушылар өз кезегінде орындаушылардың аты мен байланыс деректерін көрсете отырып, олардың өтініштерінің орындалу барысы туралы автоматты түрде хабарлама алады. Осылайша пайдаланушы виртуалды кеңесшімен диалог жүргізе отырып, анықтамалық ақпаратты мемлекеттік қызметтер EGOV порталына өтпей-ақ ала алады. Ескендір Ертай, Медет Пірәлі, Тұран, Түркістан.